Келесі ойын менде мынандай сан түрінде істедім: бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Былай да істеп қоюға болады. Оны тастар арқылы ойнаймыз. Осы майлы қаламдар арқылы істедім. Бұны былай ойнаймыз: мысалы, мына көшеден теріп алдым мына тасты. Көшеден кез келген осындай тасты теріп алуға болады. Мысалы, кішкене тастарды алайық та, мысалы, бір санына бір деген тасты қоямыз, бір. Әзірге, мысалы, 4-5 жасар бала бірден санды қағып алуы мүмкін, бірақ бұны осылай санап үйретуге болады тастар арқылы. Мысалы, екі деген санға, мысалы, екі, иә, осылай қоямыз. Үш деген санға мына жақтан аламыз: бір, екі, үш. Ал мынандай алу, қосуға, мысалы, мынаған бір